işimiz var onun orada. Dur kızlar, tezecek şarkı. Yok, bunlarımız gidecek ayağı oldu. Bugün Almanın uçusunu bu an diye bir yesinliktir. Ya, onu önce baykadım. Kızlar, onu gayet etkisini. Almaşar, ne yapalım? Ostu bizim Ramoyumuz. Moskva'daki konservaturyası bir yıldan öndeyim ha. Ramoyu öğretmenimiz Zırnak var. Kurburan. Onu kurusa Tölegence baytsa, Ramoyu önce başka bir kurulu kajet yok. Tölegence baytsa, bir kezden de var деген söz. Ay başka günlerden bilesin ki, bizim Zırnaklar. Moskva'daki konservaturyasının bir dönemde bu Salmat'дағы фарминді оқуға тапсырады. Дайым, айтқаныңды сұқырғым. Niye? Kıymetli sosyetimizi biz taşıyoruz. Hoş geldiniz yer. Hoş gördük kızlar. Hoş geldiniz yer. Жайғасыңыздар. O, Zırnak ağa. Hoş geldiniz. Var mısınızlar kızlar? Keş hayırlı olsun. Evet. Canınızlar. Ana, kanınız kalay. Şaşamay şaltıkmay jettiniz mi? Ya bunlardı. Boydan түскен бетте бірден осындай беттен. Саған қалғанын шамасы ау? Ya, bugün ekesіміздің шырайы аты түсейін деп тұр екен. Сізді әуен етіп әншіп қалғанда құлақтың құрышын келтіріп, тыңдарманның ықыласына ерекше бөлінеді дейді ғой. Шетадан қазақшаға сондай болып қалыпсың ғой? Иә, жайлап болып жатыр. Бүгін кеше не тұрыстық? Каники аға? Света ауылға салғанда қарап қалайын ба? Ақиқ ақын Мұқағали ағаның мен сені сағынғанда орындап тұрсың. Иә. Қалай қарайсыздар? Жақсы болар еді. Тыңдағанымызға қуаныштымын. Мен сені сағынғанда қарамай жауындарға дауылдарға қарсы қарап түземін дауылдарға кеудемде қимылдаған жаным барда мен сені сағынғанда бір минутта қақым жоқ дамылдарға мен сені сағынғанда Қонақ жұртымыз өнерлі екен. Алмадай тәтті алмасың, белгілі топтан қалмапсың. Күйдіріп, іштіріп, жандырып, жұрнақтай жігіт таңдапсың. Жігіттер, қыздар, хабар естідіңдер ме? Не жағдай, не болып қалды? Қазақстан орталық комитетінің 5-ші пленумы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты қызметінен босаттып, Қазақстан орталық компартиясының бірінші хатшылығына бұл күн сайлапты. Жастар легі қарсылығын білдіріп алаңға жиналып жатыр. Не дұрыс? Алаңға жиналайық! Шығарыңдар.
Бұл жер қалқан асқақ рух жарылысып еткен жер. Қайта оянған ұлт намысы қызыл қанға бөккен жер. Ерте сеген ару қызды шашынан сүйреп тепкен жер. Жаттымында естен танып күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға ала көп. Жас бүлдіршін сезіміңді жанар етіп қайып ет. Жоқ, кешегі сан сағатта көкірегінде жаны бұлт тұрған солар, аяз сорған қызыл беттің ары боп, дәуірінің тауғына шашылмаған тары боп. Тірліктегі әр ісіңнің жаңғырығы болады. Бұл табиғи жасырын заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сай сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дүр сілкінткен жас толғынның саналы, даңқын ешкім бүркей алмас. Оны деске салады желтоқсанның бас алаңы, қайсар рух алаңы. Шынақ көге шынақ кетіпті ғой. Қонақ қоян айтып қатты ейміз. Бұл ағайды мен де ойындайым. Неге? Жұртнақ көке жайлы желтоқсан көтерісінен бері адам сесіз ақпараттар тасып жүргеніне көтірден асып жоқстады. Мұны бүкіл ауыл біледі. Тіпті алып шақсы бастағы аудан орталығы да біледі. 87 жылы қонақ қояғайда аудандағылар қайта-қайта шақыртып, ол кезде қысты каникул болатын. Қасатқана қар жауып, біздің қар тіземізден абай-абайларымыздың беліне тиген болатын. Апай ағайларымыздың арасында еңсесін көтеріп жүретін жұрнақ көке қазір мүлдем нығып қалыпты. Қонақбай ағайдың жалғыз ұлы жұрнақ көке Мәскеудегі ең оны қызыл дипломмен бітіруіне жағдай қалған болатын. Ол біздің мақтанышымыз еді. Оның рас. Жұрнақ көке текебет келмен тауарлы пайызға еніп, ешкімге айтпастан Мәскеудің өзіне бір-ақ шықты. Мыңдаған талапкерлердің бірінің қолынан келіп, бірінің қолынан келмеген. Өзгеше оқу орнына өз күшімен түскен еді ғой. Қой қызар келіп, сабаққа кетеміз. Құмырды айын сабағы жақсы болды, Жақсы. Балдар, таңдаш. Бір сом. Ақша беріңдерші маған. Керек бір соңыңызды. Біздің сумкемізді анау айғымызға апарсаңыз береміз. Жарайды. Әкеліңдер сөмкені. Ей балалар! Кәржетің соғылар! Кепіңдер! Соғалыңдар бұл жерден! Шынақылар! Айналайын! Келе қойшы! Келе қойшы жарық! Ақша. Кел! Ақша берші маған. Келейін! Менен қалмас! Бір сом. Шынақылар! Кел! Келе қойшы! Отыра қойшы шында! Шынақылар! Асылды сыйғы солмай, сәнді салса, әлі ақшасылып кетерсің жарығым. Шырнағыма, сен осы текеметпен, анау айқұмырсқадан, мына мектепте біреу-біреуді танисың ба? Есіңе түсірші жарығым, есіңе түсірші. Жоқ, танымаймын. Мұнда мені де танымайсың ба? Жоқ, танымаймын. Құдайым-ау, соңғы өмірім, жарығым, жұрнағым, мына мектепте біреуді танисың ба? Есіңе түсірші жарығым. Мектептен дедіңіз ба? Мектепте, есіңе түсірші. Сағыныш апайды білем. Сағындық ағайды білем. Болды. Басқа ешкімді білмеймін. Сол сағындық деген мектеп директоры мына менің балам ғой. Неге мені танымайсың жарығым? Ой, апа.
Kimning balası kim? Kimning shishasi kim ekan men qaydan bilay? Basımda qatırmadingiz meni. Şırnak, balam, to'xtay qo'sh, jarig'im, Şırnag'im, Şırnak, balam, sen o'zi, Ayg'umur qavmida tug'aningni bilasizmi? Qo'noqboy degan akangni taniysizmi? Sening akang adam zotni nasli, adamning adami so'l edi qo'y. Sening akang, sening arg'a atalarından qalgan жалғыздық мұнды мұра edi. Şırnag'im, sening akang, buna Qo'noqboy. Sening akang diplomмен birga kelishigingga xabar olib kelgan edi. Kelinchak dediniz mi? Ya balam, kelishik. Sening akang Qo'noqboy kelishigingga diplomмен birga olib kelgan edi. Alayda sening akang, buna sening shishing bala tug'ildi. Alayda 6 yıldan sonra, 7 yıldan sonra egiz ortaqda birevine Жалғау, birevine Жұрнақ деген ат қойды. Жұрнақ деген мынау sen balam. Жалғау деген мынау senin сыңарың. Алайда Жалғау, seni сыңарсың. Жастайынан шешемнен кеткен соң. Әке жүрегі, senin әкең Qo'noqboy. Senin әкең жүрегі 100 жасқа қартайса, шеше жүрегі 1000 жасқа шөгіп еді. Жалғыз қалғансың Жұрнақ, жалғыз қалғансың балам. Сарай oğlum. Topla есіңді жина. Topla. Балам. Не oldu sana Жұрнақ? Мұнда не жүрсіз мама? Не болды сізге? Не алып жылын жүрсіз? Әлдені оңбаған Жұрнақ. Адам шошырылтай айқаймен апаға қарап ұрайын деп жөнелген өз көзімізбен көрдік. Ya. Ұстап қалдық әйтеуір. Бұл сенің ағалыңды. Ал бедеуін. Одан başımın апартап істедім. Ya сөйтіңіздер. Тиіспейді, қойыңдар. Жұрнақ екеуміз келе жатыр еді. Қайықтан құлап қалдым. Есебеп қалып кетесіңдер. Тиіспейдер оған. Жұрнақ балам. Ана меші қалпына келдіргенін айтып тұр. Аха, сізді ұрайын деп, ана алматыдан ала жүгіргенім. Айтып тұрған адамдар. Айқай сол ақырғаным. Мына мен де айтып тұрмын, ол маған тиіскен жоқ. Таниды екен ол барлығын. Шешіңдерші, байлау шешіңдерші, сұраңдаршы. Таниды ол, сұраңдаршы. Жарай, босат тұр. Жоқ, қайып тұр. Босат! Бұл қазір қайта осы тірлігін істейді ғой. Босат көштереме. Жарай, өздеріңіз біліңіз. Босат. Айттым ғой мен сендерге! Айттым! Сен! Ойна! Ömekler! Cimerle! Біреуің жабылмайын, біреуің ұстасын да жетеледі ғой. Тиіспеңдер. Жұрнақ, балам, Жұрнағым. Айтшы, мына жақта тұрғандардан кімді танисың? Есіңе түсірші, балам, есіңе түсірші, жаным. Sağlık, ağaydı bilem. Ол қай жерде жүр? Көрсетші, қай жерде тұр ол? Anam қара өрттің астында тұр ғой әлі. Көрмей тұрсыздар ба? Тағы кімді танисың? Есіңе түсірші, мына тұрғанда тағы кімді білесің? Сағыныш апайды білемін. Бірақ ол кісі мұнда көрінбейді. Басқа тағы кім білесің? Анау арба тұраны білемін. Тоқта! Неге шылсыңыз сізге? Алматыраға неге шыланды? Сағындық ағай! Ағадай! Анау арба тұра таяқты әберілсі маған. Әперіңдер. Қойыңыз.
Алдында жерде отырған шыларды сияқтанып қуғанда бар. Маған тиісіп бермей ме? Жүре берсін. Босатыңдар. Мәскеуден алматыға іздеп келген сүйген қызын алма келшені ымырасы кетті. Бәрі түсінікті болды. Бұл жұрнақ енді ешкімге тиіспейді. Қорықпаңдар. Жүре берсін. Қайтып кетсін. Осы менің басыма тиген. Алмағана тиген. Етпеттеп жатқызды. Тұрғызбай қойды бәрін. Етпет деген Алла жан, Алла!